Жамбыл облысында қазір жағдай тұрақталды. Ахуал жергілікті биліктің құрған жедел штабтың жіті бақылауында. Ресми мәліметтерге сүйенсек, облыс орталығы Тараз қаласында жаппай тәртіпсіздік салдарынан 200-ден аса құқық қорғау қызметкері түрлі дене жарақаттарын алған. Ал осы жаппай тәртіпсіздікке қатысушылардың жалпы саны шамамен 2000-ға жуық. 287 адам түрлі дене жарақаттарын алып, 42 адам ауруханаға жатқызылған. Бүлікке қатысушылардың басым бөлігі 17 мен 25 жас аралығындағы жастар екені белгілі болды. Жамбылдағы жалпы жағдай жөнінде әріптесім Айгөз Тілеуханқызы баяндайды. Нақтылы кезеңде аймақта ахуал бір арнаға түскенде, жағдайды қалыпқа келтіру үшін атқарушы билік аттан түсіп жатқан жоқ. Білікшілер тарапынан келтірілген шығын мөлшерін есептеу бойынша арнайы комиссия құрылды. Алдын ала есептеулер бойынша жалпы Жамбыл облысына келген шығын көлемі шамамен 7,16 миллиард теңгені құрайды. Қалпына келтіру жұмыстарының міне бүгін жүріп отқаны 4-ші күн. Қазіргі таңда барлығы 370-ге жуық жұмысшы, 30-ға жуық техника тартылған. Құрылысшылар өздерінің қаржыларменен жұмысты бастап кетті. Бізде оларменен келісім бар. Жұмысты олар өз қаржының есебінен жүргізеді. Ертең мемлекеттен қаржы бөлінген кезде біз оларменен толығыменен есептесетін боламыз. Жедел операциялардың нәтижесінде 295 күдікті ұсталып, 19-ы соттың шешімімен қамауға алынып, қылмыстық іс қозғалды. Қолға түскендерден 84 бірлік қару-жарақ тәркіленді. Олардың 114-іне әкімшілік іс қозғалған. Нақтырақ айтқанда 108 тұлға 15 тәулікке қамаққа алынса, үшіне айыппұл салынып, үшеуіне ескерту берілді. Шекарадан өзіміздің кейбір аудандарда көптеген біз азаматтарды ұстадық, қаржылары бар. Оның ішінде ол мына өзіміздің теңгеміз. Доллар, мына көрші мемлекеттің Қырғызстанның сомдары, яғни олар сол жаңа қатысқан адамдарға беруге арналған. Оған қосымша біз осы мына басқа мемлекеттің де адамдарын ұстадық. Оларды кімдердің шақырғаны жөнінде қазір енді тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Одан кейін осы мынау не тәртіп бұзуға, заң бұзуға алаңға шақырған адамдар да ұсталды. Олардың әсіресе мынау 17 менен 23 жастағы жастарға ақша бергені, төлегені жөнінде де нақты деректер бар. Қазір ол жұмыстар жөнінде де тергеу жүргізілуде. 6 стратегиялық маңызды нысан, атап айтқанда облыс әкімінің аппараты, Нұр Отан партиясының филиалы, полиция департаменті, қалалық 3 полиция бөлімі мен 149 қызметтік автокөлік, сондай-ақ 4 бизнес нысаны зардап шеккен. Біздің енді болжамымыз бойынша 2 айдың ішінде барлық ғимараттарды зақым шеккен толығыменен қалпына келтіретін боламыз. Кәсіпкерлік нысандарға байланысты ол жерде 4 нысан бар. Оның енді 3-і мынау технодом, 1-і бір дүкен. Ол жерде енді ғимараттарға зақым келмеген, негізінен соның ішіндегі заттарды, құрал саймандарды алып кеткен. Оған да біз қазір қаржы министрлігіне өзіміздің өтінішімізді бердік. Қазір жалпы өңірде барлық енді әлеуметтік нысандар, мынау инфрақұрылымдар, сауда орталықтары, дүкендері, мына банк жүйесі, оның ішінде әсіресе мынау банкоматтар толығыменен жұмыс жасауда. Олардың енді қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін біздің мына полицияның, мына ұлттық гвардияның қызметкерлері тартылған. Бүгінгі күні зардап шеккен әкімшілік нысандарды қалпына келтіру жұмыстарына 21 арнайы техника, 160 жұмысшы тартылған. Жұмыстар ағымдағы жылдың ақпан айының соңына дейін толығымен аяқталады деп жоспарлануда. Қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету жұмыстарына облыс бойынша 6000-ға жуық құқық қорғау органдары мен әскерилер және 304 арнайы техника жұмылдырылған. Облыс аумағындағы қатынас құралдары да қалыпқа келтірілді. Автокөлік, әуе темір жолдары ашық. Коммуналдық қызмет көрсету мекемелері штаттық режимде жұмыс жасауда. Сұйық отынның қоры жеткілікті. Медициналық мекемелер, азық-түлік дүкендері, базарлар мен жанар-жағармай құю бекеттері қалыпты жағдайда жұмыс атқарып жатыр. Мамандар азық-түлік пен дәрі-дәрмек қорының жеткілікті екенін айтып отыр. Ал бағаның тұрақтылығы билік басындағылардың күнделікті бақылауында. Қазіргі таңда өңірде жағдай тұрақты. Бұрынғыдай барлық мына қоғамдық көліктер жұмыс істеп жатыр. Халықтың көңіл күйі дұрыс, бірақ енді сонда да біз мынау зиялы қауым менен мынау қоғамдық ұйымдардың өкілдері бар. Яғни енді мынау халық жасақшылары құрылған болатын, солармен бірге мына халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Әсіресе бүгінгі мемлекет басшысының мәлімдемесі
kanday жұмыстардың атқарылатыны, келешекте мемлекетімізді дамыту үшін қандай бағытта жұмыс істеу керектігін біз халыққа түсіндіріп отырмыз. Жалпы облыс тұрғындары мемлекет басшысының қазіргі таңдағы жүргізіп отқан саясатын толығымен қолдайды. Ең негізгісі Қасым Жомарт Кемелұлы айтқандай, біз барлығымыз бір болсақ, онда біз енді күшті мемлекет боламыз. Болашағымыз дамиды, жаңа Қазақстанды салуға әрқайсымыз өзіміздің үлесімізді қосуымыз керек. Теміржол вокзалында 23:00-ден кейін пойыздан түсетін жолаушыларды арнайы кезекші автобустар тасымалдайды. Қылмыскерлерді ұстау, жедел іздестіру шаралары жалғасуда. Облыс бойынша 29 блок бекет жұмыс істейді. Оның ішінде Тараз қаласының кіріс-шығыс қақпаларына 10 блок бекет қойылған. Кіріп шығатын барлық көліктер жіті тексерілуде. Өңірде қоғамдық тыныштықты сақтау бойынша жергілікті билік пен ерікті халықтың қоғам белсенділерінің бірлескен жұмысы жалғасуда. Ал тәртіпке шақыруға бағытталған түсіндіру жұмыстарына 5000-нан астам зиялы қауым, қоғам белсенділері, беделді спортшылар және тағы да басқа тұлғалар тартылған. Облыста әлі де төтенше жағдай режимі. Коменданттық сағат уақыты кешкі 23:00-ден таңғы 7:00-ге дейін. Темір жол бекеті, әуежай, әскери қоймалар, әмір және ді әскерилердің қорғауында. Сондай-ақ маңызды стратегиялық нысан болып табылатын Қордай ауданы Отар әскери қалашығындағы биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институты да әскерилермен қорғалуда. Айгүл Тілеуханқызы, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.